Эх, бүгінгі күн өте әдемі. Иә, әдемі. Қалай жағдай сенде? Менде бәрі жақсы. А, жақсы болса, жақсы Мынау болады. сенің үйің Е, ба? менің үйіне кірмесе, не үшін кіріп жатсың? Е, мынау сенің үйіңнің Е, менің үйім. Е, сундукты О, ашпасаң, не үшін ашып жатсың сундукты? Ашпа. Алмазбен бөлісесің ба? Алмазбен бөліспеймін. Алма ештеңкені. Сен өзің табу керексің сен оны. Печкамен ойнама сен. О, Е, бұзбасай, сен не үшін бұзып жатсың? Енді мен тамақ жегім келіп кетті ғой. Тамақ жегің келсе, өзің тап. Бар, ағашты сындыр, блокты сындыр. Сен оны шын айтасың ба? Шын айтамын, бар, істеп көр. Оны қалай істеймін мен? Көресің. Давай, бұз ағашты мынаны. Мынаны ма? Иә, соны. Бұзсай тез. Мынау ма? Иә, Шын ба? иә, шын. Эх, эх, эх. Е, не бұза алмайсың ба? Дұрыстап бұзсай, бұзсай. Енді қалай? Солай бұз, давай. Эх, эх. О, мен қолымнан келді. Алақай, алақай. Айттым ғой, қиналсаң бәрі келеді. Мейлі, онда мен қазір кетемін, давай. Қайтадан ұрынам. Келем қайтадан. Эх, бұл мені қызықтырмайды. Бар, басқа жаққа барайын. Үйдің ішінде не бар екен? Сундук. О, печка. Ой, печка дейді ғой. Мынау не екен? Ай, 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 айбай, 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 ай, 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 су бар ма мына жақта өзі? Су, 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 су. Ай, келім ау. Мә саған, менің үйіме не болды? Кім мынаны істеді? Е, негізі күшті жанып отыр. Ей, сен ба істедің? Иә? Ий, енді қайтадан жөндетесің. Жөндетпе енді. Эх, бұл үй бірінші рет соғып тұрмын мен. Е, күшті соғып жатсың, оказывается. А сен не үшін маған айтқан жоқсың? Ей, короче, давай мен енді сау бол.